Мәскеу қаласында Қазақстан мен Ресей елдері бірлесіп түсірген «Параллельные миры» атты жаңа кинокартина көпшілікке тұңғыш рет көрсетілді. Туындының режиссері белгілі драматург Қазақфильм киностудиясының президенті Ермек Аманшаев. Режиссер бұл туындыны Ресей мәдениет министрлігінің тапсырысы бойынша өзінің «Балкон» пьесасы негізінде түсіріп шыққан. Фильмде басты рөлдерді Берік Айтжанов, Бибігүл Сүйіншалина, Алена Бабенко, Евгений Стычкин сынды Қазақстан мен Ресейдің танымал актерлары сомдайды. Романтикалық мелодрама жанрында түсірілген бұл фильм бірнеше айдан соң үлкен прокатқа шығады. Туындының премьерасына қатысқан ресейлік мамандар оны жоғары бағалады. Мен тұтас түсіру тобын сәтті шыққан туындымен құттықтаймын. Бір жарым сағаттың қалай өткенін байқамай қалдық. Мұндай бірлескен фильмдер тәжірибе алмасуға жақсы. Меніңше осы бағытты дамытып, Қазақстан мен Ресей арасындағы киноиндустрияның ынтымақтастығын арттыра беруіміз керек. Кинематограф үшін осында бірлескен фильмдердің түсірілуі, одан кейін басқа елдердің тапсырысымен біздің қазақстандық режиссерлардың көбірек фильм түсіріп, яғни мына үлкен кең кино нарық әлеміне шығу өте маңызды. Мен ойлаймын, біздің кинематограф үшін де, киностудия үшін де, біздің актерларымыз үшін, режиссерларымыз үшін, операторларымыз үшін, яғни мына түсіру тобы үшін бірлескен бұндай жобалардың өте маңызы зор.